Бәріне сәлем, достар, сіздермен болған мен, Иско. Қалайсыздар, достар? Бүгін біз, мен бүгін біз деппін ғой, бүгін, иә, бүгін біз екі ініммен Free Fire түсіретін боламыз. Менің қасымда Әділет. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен Әділет KZ. Иә, Әділет, сосын қасымда Нурик бар. Ассалаумағалейкум, достар. Иә, достар, бүгін видео түсір, бүгін Free Fire'дың видео түсіретін боламын. Осындай інілерім бар. Қара түспен. Болды, достар, қазір киініп алайық. Сәл күте тұрыңыздар. Так, все, достар, болдық біз. Так, бастай береміз біз. Төртінші адамды қоспай ақ қойдым. Ой, мынау нені бастайды, кешір. Все, достар, бастай берейік, кеттік. Ойбай. Что-то Free Fire'ın дауысы қатты шығып тұр екен. Так, достар, кірдік. Қазір ше, ойбай, қатып кетті, достар, күте тұрыңыздаршы. Қазір интернет қатып отыр. А, все, нормально. Соттымда бір жағынан Free Fire көп кірмегеннен кейін қатып кетті. Жағымда дос, ойбай, достарым деп, інілерім отыр. Все, достар, қаяққа түсеміз, мына жаққа. Так, достар, деген, мына жаққа. Қаяққа түсем болық, ангарға түсейік, давай. Жаңа видеоны стопқа қоя салған болшы. Ұмытып кеттім. Мико дейді. Менің достарым қарап отыр мен. О, Мико ақша лақтырып жүрді маған. Е, не ақша лақтырып отыр анау маған? 250 теңгеден. Ладно, достар. Е, ажырай беріңдер, достар, мен шамалы ауыр жүрмін. Че-то жөтеліп жүрмін. Тамағым ауыра береді. Бөліне беріңдер, не істеп жүрсіңдер қасымда? Ар жаққа бір отряд түсті, давайте нормально ойнайық, братчика. Інілерім. Айырамыз. Айырамыз ғой. Көреміз, қазір сразу кіріп алып ұтылып қалмайық. Екінші попытка болсын да, достар. Енді менің қасымда інілерім қатты ондай күшті ойнайды деп айта алмаймын, білмеймін. Мен өзім Free Fire'ға әлі көп кірген жоқпын. Бір адам yok. Басын өткен. Так, достар, ана жақта өзіме інім бір адам өлтіріп тастаған. А так, достар, менімен ойнағыларыңыз келсе, дискордтарыңызды айтыңыздар. А, жоқ, дискорд емес, просто ай пи, а, ай ди-ларыңызды айтыңыздар. Әйтсе менде дискордта, жаңағыдай видео түсіргенде дыбыс шықпайды, сондықтан былай, Free Fire'дың несімен, микрофонымен былай видео дауыс шығады. Солайынан ойнай береміз. Түсінгендер, короче, түсіндім дей беріңдер. Кім түсінді, короче, сол ай ди-ларын жазып кетіңдер, кім Free Fire ойнайды. Осы енді анда-санда, інілеріммен түсіріп тұрамын. Күнде нелер Free Fire түсірмеймін мен. А так, Майнкрафттықпын ғой мен. Майнкрафтқа тек. Ал айтпақшы, достар, менің каналымда 130 подписчик болған. Көп-көп рахмет. Арманыма жеттім ау, осыны қанша қалап едім. Рахмет, достар. Осыны мен деген қанша күтіп едім. Бір видеоның арқасында, достар, кәдімгідей арманыма жеттім ол бір видеоның арқасында. Аликстан ғой, Аликстан болмаса, сол видеоны түсірмегенде мен 100-ге жетпейтін. Давайте, достар, енді 200, 300, 400, 500, 600 деп мыңға дейін жетейік, 100 мыңға. Серый кнопкалы отпаймыз да, да? Давайте, достар, ана жаққа мен бір очкам кетіп қалған, қр детка деген. Артынан барайық. Мына жақта тонап болдым мен былай. Ойбай. Так. Жүрсе, Әділет артымыздан. Бірге жүрейік, отряд болып басқа адамдар келіп. Е, сен көк зонаға келіп кеткенің қалай кетті? Көк зонаға келмес. Ладно, достар, не істемейміз, сіздер үшін бәрін істейміз, контенттер үшін. Әйтеуір, достар, сіздер аямай лайктарыңыз басып, комментарий жазып, қолдап отырайық. Сіздер үшін осындай видеолар түсіріп отырмын. Биногым, а, Әділет па? Шамалы, достар, көп кірмегеннен кейін кәдімгідей Free Fire қатып жатыр ғой. Қатып жатса мән бермеңіздерші. Жай лайк басып, не істеп отырайық. О, інім жүр. Мына жаққа қызыққа барып көрейік па, адам бар шығар или жоқ па екен. О, ана жақта адам көтеріп жатыр, кеттік. Давайте, давайте, ана жақта ана қоршанып алып адам көтеріп жатыр, жүріңдер. Інілерім, жүріңдер, тез, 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 тез келіңдер. Қай жақта? Ана жақта, ана жақта жүректе тонап жатыр. Тез, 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 тез. Көтеріп жатыр қазір, тез, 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 тез. Тез, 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 тез. Келдім, қайдасыңдар? Тез құтқарып алды уже достан. Шыға алмай отыр мына жақтан. Давай, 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 достар, все, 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 все. Құлаттым, құлаттым, достар, құлаттым. Ана достар келеді қазір. Мә, е, оянып кетті мынау, тұрып кетті. Атыңдар, атыңдар. Ат, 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 ат. Хорош, көтер, көтер, көтер. Вижу врага. Көтеріңдер, көтеріңдер. Давай, давай, давай. Спасибо. Стенка қойыңдар жан жағына. Тез, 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 тез. Давай, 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 давай. Е, мынау тіріліп кеткен, өлтіріп те үлгерген жоқпын. Давай туда. Мына жаққа нелер келеді, өзінің отрядтары керек тағы да. Басқа адамдар келеді. Бірге жүрейік, бірге, бірге жүріңдер, кеттік. Явно осы жаққа қарай түсті ғой, достар. Мә, көтеріп үлгергенін айтамын да. Сендер де шамалы қарап жүрмейсіңдер ме? Қайттым ғой, бірге жүру керек деп. Бірге жүрейік, давай, менің артымнан жүріңдерші. Кеттік, мына жаққа кіріп шығайық. Давай туда. Мына жақта адам бар шығар, жаңа отряд или басқа кетіп қалды ма уж. Просто мүмкін достарын көтеру керек кеткен шығар. Жоқ ау деймін, ә? Кете береміз ау. Идем к торговому автомату. Кеттік, е, кете береміз. Мен жақта адам. Кім, қай жақта? Қашып кетті. Точно бар ма? Қашып кетті жаңа. Жаңа. Жоқ қой, кімді айтыпсың? Көрініп қалған шығар саған. Давай туда. Е, давайте кеттік, жүріңдер. Уже зона келе жатыр. Тез, тез. Мә, осы видео чё-то ұзақ болатын шығар. Білмеймін, уже біздің видеомыз 7 минуттық болып кеткен. Жүріңдер, кеттік, ана жаққа кетіп қалайық. О, черт. Давай, Көктау жаққа келдік. Достар, айтпақшы, мен деген Free Fire негізінде Minecraft түсірмей жатып ойнағам. Көп ойнағам мен үшін. Free Fire қашан ашылды, сол жылдан кейін, бір жылдан кейін ба Free Fire жазып ойнағам. Қазір менде аккаунтым алпысыншы уровень. Если Free Fire'ды тастап аккаунтты сатып атсам, сіздерге әйтеуір сатып аласыздар ғой. Короче, аккаунт сататын болсам сатам, сатпасам сатпаймын. Әзірше ойнай тұрамын, сосын сатам. Не дегенмен еңбек қой, алпысыншы уровень деген. Алпысыншы уровеньге жету деген қиын ғой. Давайте, достар, қазірше, уже деген жайлап зона қысылып, адамдармен атысып жатқанда қызық моменттерінде қосам. Оған шейін күте тұрыңыздар. Иә ма, достар? Мен стопқа қоя тұрамын видеоны. Достар, мен бір адам өлтіріп тастадым уже. Е, мен атып отырмын. Ақ, өлтір, ақ, өлтір. Қосылып тұрған жоқ қой сенде. Қосылып тұр, қосылып тұр видео. Қосып қойдым. Ё-моё, достар, құлатып тастады. Е, брат, інім, інім, қаш, ана жаққа қарай қаш. Көтеріп ал бізді, көтеріп ал. Бар, бар, бір магазинге баршы. Магазинге бар, короче, я сол жаққа қарай бар. Алдындағы магазинге бар да. Білмеймін, мені ма или мынау ағанды ма, екінші ағанды. Біреуін көтеріп ал. Давай, давай, алдыға жүрсе. Аха, аха, я сол жақтарда бар. Давай, достар. Жа, бір адам құлатып едім ше. Мә, ол не істеп кетті ғой. О, достар, қызық моменттеріне жеттік. Міне, 11 адам қалды. Бізбен қосқанда 8 адам ба бар. Дұрыс есептемей алсам, 9 адам бар. Біз енді үшеуміз ғой, 11, 9, 10, 8, иә, 8 адам бар. Давай, давай, тезірек тонамай ақ қой. Көтеріп ал біреуімізді. Ей, 400 теңге көтеруге болады ғой, жоқ па, не? Ойбу, онда сол жерде отыра тұр, шамалы зона келгенше дейін. Көтергеннен болсам видеоны. Ойбай, достар, короче, мына жақта ұтылып қалдық. Короче, мына үшеуі жүр екен. Біз жаңа ұтылып қалғаннан кейін мына үшеуі жүр. Короче, ұтылып қалдық, бірақ мен зато золото 5-ке ма, золото 5-ке көтеріліп алдым. А, достар, мен топ 1-ді ала алмадық. Келесіде тағы да түсіреміз, уайымдамаңыздар. Келесіде уже топ 1 аламыз деп ойлаймын, сондай ойдамын. Ал сіздермен болған Иско. А, айтпақшы, достар, бір нәрсе ұмытып бара жатырмын. Мен мына Әділет деген, Икар деген, короче, Әділет деген інімнің каналына тіркеліп кетіңіздер. Ол да Free Fire'дан ютуб, ютубтан, ютубқа видео түсіреді, короче, Free Fire'дан. Мен оның видеосын ссылкаға, описанияға тастап кетемін или комментарийға ма, соған тіркеліп кетіңіздер ініме. Сол жақта менімен бірге ода да видео шығып тұрады, екеуміз Free Fire түсіреміз ініммен. Ал сіздермен болған мен, Иско, қасымда Әділет інім и Нурик інім. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.